Ассалаумағалейкум. Есімім Еркебұлан болады, Жетісу телеарнасы. Экорейд деген бағдарлама. Енді мына қоқыс, мына территория сізге қатысты ма? Жоқ, мына жер вообще менің шатағым жоқ. Мен мына жерге қаншама адамдарға айттық, олар ұқпайды. Мына жерге бірде ограждение жасау керек пе? Алдында да әкімдер келді ғой. Сөйлесіп мен айтқанмын. Мына жерге бір не жасаса, бір штраф ана мына. Мен ана жерге жаздым, қанша рет жаздым. Ерсай, мына қарашы, өзің көріп тұрсың, ана сенің территориядан кіріп төккен ғой мынау. Сол жақтан бері қарай тегістеген, итерген мынау. Кім кіреді ол жаққа, өзің кіргізбесең? Жоқ, мен Жоқ, мына қарашы, мына любой көзбен көрініп тұр ғой, ана ар жағынан келіп төккен бері қарай. Жер расширять етіп отыр. Жоқ, мына жерден трактормен келіп итеріп кетті ғой ана күні. Ол күзде мен Сіз өзіңіз болдыңыз ғой. Ол ар жоғары жақ. Мына мен жағаласып, менде де шаршап кеткенмін. Менің алдымда да болған әңгімелер ғой мына жерде мен жер сатып алмадым. Қай жаққа дейін сенің жерің? Мен территориям міне осы жерге дейін, ана. Мына бетон тұр ғой. Жоқ, қоршаудан бері қарай. Қоршау бері қарай сіздікі ғой сол қоршау. Заборыңды да сындырып. Заборды да сындырып, оны мына жерде тоқтата алмадым. Ана жерде мен даже заборымды нетіп кетіп тұрып кіргізіп кетіп жатыр ғой. Енді ескерту айтпадыңыз ба? Кім төккен адам заттарға? Қанша рет айттым, мен өзім осы жерде болмаймын да, қалада боламын да. Учаскелік инспекторға енді арыз жазып көрмедіңіздер ме? Мына жерге келіп төкіп кетеді, мына маған келіп айыппұл салады деп. Айтып кеттік, бәрін айттық, мына жерде штраф деп тұрып жаздық, ұқпайды адамдар. Білмеймін не істеу керек. Жоқ, анау кімнің мусоры, анау төбеде жатқан. Қайсы? Ана төбеде. Ана күні келіп төкіп кетті, мен мына жерде ашылып қалған ғой. Қай жақпен ашылып қалды? Ана варатан түсіріп. Қалай енді өзіңнің территорияңа кіріп жатыр, қоршалып тұрған жерге рұқсат ешкім кіріп төкпейді. Кіріп төкіп кетіп жатыр ғой, нагло төкіп кетіп жатыр. Мына бәрі үйреніп кеткен бе бірдеңе адамдар. Например, мына диван, мивандар жатыр ғой, қалай мен ар жағынан тастамайды ғой, бер жағынан келіп төгіп жатыр. Мынандай болып жатса, конечно, диванды басқасын да келіп тастайды. Жоқ, үстіне әттемелеп бір конкретно бәрін қоршау қаншама ақша жеріңе дейін жібердім болды. мына жерге, қаншама ақша салдық мына жерге. Бесполезно болды. Не, сіздің территорияңыз қай жерде бітеді? Территория міне, мен ішінен көрсетсем болады. Жоқ, мына жер қазір, мыналар уже беріп отыр ғой. Жоқ, мыналар шатағым жоқ, мына қанша менен бұрын мен А мына қазір төмпешік болып жатқан ол кімнің территориясы? Территория мына осы төмпешіктің үстінен бітеді мен. Енді бір қоршап алайын деп отырдым, оған уже Қай жаққа істеді. дейін қоршап алайын деп отырсың? Осы мына жерге дейін бірақ қоршалады ғой бүйтіп. Қай жерге? Ана. Мына мусор тұрған жерге дейін ба? Осы мана навес тұр ғой. Ана навестен Соның тартып, тұсымен ғой. Соның тұсымен былай қарай кетеді. Тұсынан 3 метр былай қарай. Жүз былай қарай. 100 метр.